Саня, Настроение жоқ қой. мен екі жерде жұмысымды өзім істедім. Сендер қайда жүрсіңдер? Шопингке бардық қой. Я Дубайға барып кеттік қой. Шашымыз күшті ма? Абу Дабиға істедік. Күшті ғой. Істейсің бе? Не істедіңдер ол жақта? Шопингке бардық. Соғыз. Адамның ішін қыздыртмасыңдаршы. Мен екі сериалда өзім жұмыс істеп жүрсің ғой. Болсайшы? Соғы, айқайда. Бізге Димаш деген кісі үлкен кәсіпкер бізге жұмыс берді. Ол Имранның кабинетінен бізге құжаттарды алып келді. Ал мен Имранның кабинетінен бардым. Құжаттарды іздедім. Сосын ішіне көп қалдым. Ішіне ойыма болды. Ойнадым соны, ойнап отырсам, мына жерде Имран келіп қалды, есік тоқылады. Сосын Имран келіп қалғаннан кейін көтеріп тұрдым да, жайлап тұрған ем. Сосын есіме түсіп кетті, агент екен. Сосын қолдан скотчтап, аузын скотчтап отырғызып қойдым ғой. Логия күшті. Сосын Имранның кабинетіне екі бала екі қыз келді да, мені көп шықты. Ой, күшті мені. Солай. Сендер маған көмектесесіңдер ма? Әрине көмектесеміз, бірақ лаваш әпересің, айранмен бірге. Бірақ лаваш. Бірақ лавашқа мен ақша берем, ане. Жоқ. Айран ше? Алып берем. Бірақ лаваш дегенде енді егер көп лаваш алып беретін болсам, ақша бәрі ысырап болады, одан жоқ бір лаваштан жеп, сосын ақшасын бөлісіп алып, саған жартысын берем, лаваш алып берсем. Саған ақшам жартысын берем. Кет. Өзімді сұрсыға бір чөл етіп. Болып жасамайды. Саған өзі берем ба? Жоқ, керек емес. Сиқы соған кайфын елестейді. Сиқышы біздің кесірімізден адамдардың барлығы күле алмайды, жылай алмайды жүр ғой. Оны білем енді, маған не дейсің? Өздері бізге тиісті бірінші. Соны қалпына келтіру керек енді. Қалпына келтіру керек дейсің ба? Оны ойланып көру керек сияқты. Мақұл, мен қол салғандарында деші. Адам бізге тиісті ғой басында енді. Мынау бола ма? Деп тупой ол шартын сыпыртқа. Мен сиқыш болмайды, маған тиісті olur. Мынау бола ма? Оны сен де бір жарыспадыңа әтіспен. Стана. Жиншүрге каду. Болды. Көшеге шығып қайтамыз ба? Балдар көріп қойды енді. Тұрғанша күн ыстық қана өзіме шапқан жауайды. Болды, жасап. Жүріп өтейін. Сен кеше не болғанын білесің ба? Не болды? Қызық болып жатыр. Айтшы, пожалуйста. Кеше ана кабинетте бір қыз ұрлық жасап жатыр екен. Сосын біз одан қашып кеттік. Өй, содан мақтанып жатсың ба? Сосын біз ана бұзық балдарды шақыртып, ана қыздың быт-шытын шығардық. Өй, өйтіп айтамайсың да бұл. Ал сен не болды? Білесің ба, мен азанда ерте тұрып алғанда бірінші келгенімде мектепке барғанмын ғой. Демалыс екен ғой. Ана қызға көмектесіп та жылап отыр ғой. Ол қай жерде екен білесің ба? Жоқ, сен білесің ба? Білмеймін, мына жақта шығар. Кеттік, кеттік. Қыздар, сендер менің не болған? Сен Димаш деген бала емессің ба? Димаш қатты ұқсайды екенсің.
Димаш. Sen olsun diye bana tanımayısın da. Baş bizge seni sunmak gerek. Sen o sunkanı bizler birbirine kızdan koyamız. Dimash, biz seni olup sokulmuş gibi тұрған жоқ, oyunda sunkan verirsiz. Сендер кішкентайсыңдар ғой, маған әберін деп дейді. Sen misin bak? Bak. Олин. Қызығай. Бұл сумка не ғой? Başa çıkmayacağım. Nasıl koy? Ofay. Bu nasıl bu? Ya bu la o sukan aldı. Sen o sukan. Getir hadi. Dursun. İşte pişip gitti. Davay almacını жасасын mı? Ya. Мен сені айрат тастам. Жей алмайсыңыз. Мен алманы тұзбен емес тұзсыз да жеп тастай аламын. Мен де тұр онда кет. Мұны алмаға ашып екен. Жейсің ба, еркекше ма? Жүр. Начали. Түсіндір. Түсіндір. Біздің алма ағашымыз ғой. Мінбесеңіз базарда 350 теңгеде алма сатып жатыр ғой. Не болыпты, сендердің алмаларын дауысақ не болыпты? Бұл біздің еккен алма, терген алмаларын бәрін бізге бересіңдер. Керек па, мәнлер? Осы жерде тағын сендер көрейін. Қайырсыңдар. Не оны? Senin sumplan енді бізге керек емес. Кет. Сендер қосыңдар, бірде керек, бірде керек емес. Басқа жерге барып. Сенің ағаң маған қарыз емес. Так что кредит төледі. Айналмас кеттік. Ағаң оны әжептеуір движение жасап қояды. Әңгіме бар ма не? Әңгіме болғанда сенің ағаң маған жері қарыз. Соның документтерін алу үшін деді. Менің ағам еші білген жоқ ма? Саған еші білген